Сондай-ақ осы жиында облыстық білім басқармасының бұйрығы негізінде Қызылорда қаласы бойынша білім бөлімінің басшысы қызметіне тағайындалған Боданов Ерлан Теңізбайұлын шаһар басшысы Асылбек Шаменов қала активіне таныстырды. Ерлан Боданов 1970 жылы Қызылорда қаласында дүниеге келген, білімі жоғары, 1994 жылы Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетін математика, информатика және есептеу технологиясы пәні мұғалімі мамандығы бойынша бітірген. Еңбек жолын 1994-2004 жылдары Қызылорда қаласындағы нөмірі 23 мектеп лицейінде математика және информатика пәні мұғалімі болып бастаған. 2004-2005 жылдары 23 мектеп лицейдің мектеп директорының ғылыми әдістемелік ісі жөніндегі орынбасары болып жұмыс істеген. 2005-2007 жылдары Қызылорда қалалық білім бөлімінің әдістемелік кабинетінің әдіскері жетекші маманы қызметтерін атқарған. 2007 жылы Қызылорда қаласы әкімдігінің қала әкімі аппаратының ақпараттық технологиялар және бағдарламамен қамтамасыз ету бөлімінің бас маманы, 2008-2010 жылдары Қызылорда қалалық білім бөлімінің жетекші маманы, 2010-2013 жылдары білім бөлімінде бас маман, бөлім басшысының орынбасары болып қызмет еткен. 2013-2019 жылдары Қызылорда қаласындағы Мухаммед Гали Суржиков атындағы нөмір 6-шы орта мектептің директоры болып қызмет атқарған. 2020 жылдан осы уақытқа дейін Қызылорда қалалық білім бөлімінде бас маман қызметін атқарып келді. Өз кезегінде қала әкімі жауапты қызметке тағайындалған Ерлан Теңізбайұлына жаңа қызметте сәттілік тіледі. Ерлан Теңізбайұлы, сізді жаңа қызметіңізбен құттықтаймын. Білім саласында жинаған тәжірибеңіз жеткілікті. Әріптестеріңізбен бірлесе нәтижелі жұмысты көрсетеді деп сенім білдіремін. Абыройлы болуыңызға тілектеспін.